Өзгенің өмірін аман алып қалам деп жанын құрбан еткен Балғайша Сәрсенбаева мен Мақсат Медетбековтің құрметіне мемориалдық тақта орнатылды. Еске сала кетейік, 2009 жылдың 13 қыркүйегінде Талдықорғандағы облыстық наркологиялық диспансерінде қайғылы оқиға болған. Аталған орталықта түнде өрт шығып, 40 адам өлім құшқан болатын. Қаза тапқандардың екеуі Балғайша мен Мақсат мекеме қызметкерлері. Олар бірнеше науқасты өрттен алып шыққан, қалғандарын құтқаруға қайта оралған кезде ғимараттың шатыры опырылып түседі. Екі батырда қайтыс болғаннан кейін ерлігі үшін медальмен марапатталды. Араға 15 жыл салып мекеменің қабырғасына батырлардың құрметіне арнап мемориалдық тақтасы орнатылды. Ашылу салтанатына марқұмдардың туыстары мен жақындары шақыртылды. Сондай-ақ облыс әкімінің орынбасары Мәрлен Көлбаев та қатысты. Артынша батырлардың аруағына құран бағышталып ас берілді. Менің жарым Балғайша пациенттерді ұйықтап жатқан жерінен оятып, тұрғызып, өрт болып жатыр деп терезеге қарай шығарып, соның арқасында 40 адам аман есен сау қалды. Өкінішке орай өртке оранып, сол кезде қайтыс болды. Балғайша мен Медеттің жасаған ерлігін елдің жүрегінде қалсын деп, болашақ жастарға өсиет өнеге болсын деп осындай мемориалды тақта ашып отыр. Бәріне үлкен рахметімді айтамын.